Шығыс Қазақстан облысының ММА және джиу-джитсу спортшылары спорт шебермен спорт шеберлігіне үміткер атақтарына ие болды. Оларға куәлікті қала әкімі Ермак Сәлімов табыстады. Соңғы уақытта дамып келе жатқан ММА мен джиу-джитсу спорты өңірімізде де жастардың сүйікті спортына айналуда. Оған спортшыларымыздың халықаралық және республикалық чемпионаттардағы жеңістері дәлел. Бұл жолы шығыс қазақстандық спортшыларға ММА және джиу-джитсу бойынша спорт шебері мен спорт шеберлігіне үміткер куәліктері тапсырылды. Оларды қала әкімі Ермак Сәлімов құттықтап, сәттілік тіледі. Самое главное, наверное, то, что молодежь. Ең бастысы, жастардың бұл спорт түрімен айналысуға ниетті. Мұнда олардың барлығын жас ерекшелігіне қарамастан шектеусіз қабылдайды. Денсаулығы үшін тіпті егде адамдар да келеді. Меніңше бұл пайдалы. Алдағы уақытта спорттың бұл түрінің танымалдылығын артыру керек деп ойлаймын. Енді шығыс Қазақстан облысында 4 спорт шебері мен 8 спорт шеберлігіне үміткер бар. Олардың арасында Қазақстанның ұлттық құрамасының мүшелері де жаттығады. Үздіксіз жаттығулар нәтижесінде спортшылар түрлі деңгейдегі жарыстарда бірнеше рет жеңімпаз атанып, көпшілігі тәжірибе жинақтады. Бүгін біз көптен күткен корышқамыз алдық мастер спорта. Өзіміздің әкіміміз, Семейдің әкімімізге бізге құрмет көрсетіп, сыйлап табыстады. Біз бұған талай еңбек етіп жеттік. Осы жолы міне Қазақстанда, чемпионат Қазақстанда дәреже екінші орын алған үшін бірінші екінші нөмірі алған мастер спорта корышқасын берді. Енді ММА-да қазір өте қарқынды дамып келеді. Ең қазір ең номер айтын спорт ММА. Өзіме ұнайды сол. Куәліктерді тапсырған соң қала әкімі Ермак Сәлімов федерацияның спортшыларға жасаған жағдайымен танысты. Клуб қызметін оң бағалаған қала басшысы Гинза клубының өңірде спортты дамыту мен салауатты өмір салтын сақтауға қосқан үлесіне тоқталды. Эльмира Жүсінбекқызы, Серік Нұртаза, Семей, телеарнасы.